Заң таңертең де кешкісінде сол баяғы бір заң. Жұрттың бәріне бірдей жағатын заң жоқ. Егер заңға тіл бітсе, ол ең алдымен заңшыларды айыптар еді-ау. Жазылмаған кейбір заңдар жазылған заңдардан да қатаңырақ. Заң одан бейхабар адамдардың өзі де жадында тез сақтай алатындай ықшам болуы керек. Заң корольдерге қалай тиімді болса, солай иіледі. Әрқайсымыздың білуге тиісті нәрсеміз заңды нашар білгенде ештеңені де нашар білмейтініміз. Заңдар баршаға бірдей мәнге ие болуы тиіс. Заң үлкен шыбындар бұзып өтіп, ал ұсақтары шырмалып қалатын өрмекшінің торы емес. Екі жақты тыңдап алмай, үкім шығарма. Жамандықты жазаламаған адам оның жасалуына жәрдемдеседі. Сот сөйлеуші заң, ал заң мылқау сот. Праваның ең қасшауы артықшылық. Жазаланған қылмыскер барлық оңбағандарға сабақ. Бейкүнә сотталған барлық адал адамдар ар-ожданның мәселесі. Бостандық заңға тәуелді болу деген сөз. Тәрбиелі тәртіптің құлы, тәртіпті елдің құлы. Жақсы тәртіп әдетке айналса ырыс, жаман тәртіп әдетке айналса қырсық. Ақшаны ұқыпты, адал есептеп жұмса, шаруашылықты жүргізгенде үнемшіл бол, жалқау болма, ұрлама, еңбекте қатаң тәртіп сақта. Тәртіптің ең тамаша мектебі – семья. Активный оқырман, сіздің осы каналда болғаныңыз үшін сонымен қатар тіркеліп, осы каналда ерекше ақпараттар бар деп бөліскеніңіз үшін сонымен қатар лайк, сонымен қатар комментарийіңіз үшін мыңда бір алғыс. Алдағы уақытта мен ерекше ақпараттармен, ерекше даналы сөздермен, ерекше нақыл сөздермен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліп, лайк басып кеттіңіздер.